Рингте WBO тұжырымы бойынша орта салмақта шығып жүрген ұлыбританиялық Билли Джо Сандерс Головкинді жекпе-жекке шақыруда. Айта кетейік, Билли Джо 16 желтоқсанда Канадада экс-чемпион Давид Лемьемен кездесу өткізбек. Давид 2015 жылы Головкинмен жекпе-жекте мезгілінен бұрын жеңілген болатын. Егер ұлыбританиялық боксшы жеңіске жетсе, Гена мен Канелоны да шақыруға дайын екенін айтқан. Ал Головкин болса, қазіргі таңда Альвареспен тағы бір жекпе-жекке дайындалуда. Ол келесі жылдың мамырына жоспарланған. Онда отандасымыз жеңеді деген сенімде. Ал Билли мен қарағандылық боксшы кездесе ма кездеспей ма ол әзірге уақыттың еншісінде. Алдымен әлсіз қарсыластарды жеңіп көрсін.